Женіл атлетикалық манеж спорт кешенде академик Мардан Баймырза Улы Сапарбаевты еске ауғарналған грек-рим күресінен республикалық турнир басталды. Биыл 29-шы рет ұйымдастырылған жарыста еліміздің барлық өңірінен және Қырғызстан, Өзбекстан республикаларынан жалпы 240 спортшы бақсына суда. Сайыстың ашылу рәсімінде Шымкент қаласы әкімінің бірінші орынбасары Қуаныш Асылов шаһарда грек-рим күресі қарқынды дамып жатқанын, спортшыларға жағдай жасауда жүйелі жұмыстар қолға алынғанын атап өтті. Құрметті спорт сүйер қауым, қадірлі жауынгерлер, грек-рим күресінің кеңестік социалистік республикалар одағының спорт шебері, Қазақстан республикасына еңбек сіңірген жаттықтырушы академик Мардан Баймырзаұлы Сапарбаевты еске алуға арналған грек-рим күресінің ересектер арасындағы республикалық турнирге қош келдіңіздер. Мардан Баймырзаұлы еліміздің өркендеуіне және спорт саласының дамуына айрықша үлес қосқан тұлға. Ол өз ісімен қанша саңлақтары мен шәкірттер тәрбиелеп, өшпес іс қалдырған. Бұл республикалық турнир 29-шы мәрте ұйымдастырылуда. Турнирдің негізі мақсаты спортшыларымыздың шеберліктерінің артыруы, сонымен қатар патриоттық сезімді тәрбиелеу және бұқаралық спортымыздың дамытуы болып отыр. Шымкент қаласында грек-рим күресі жоғары дәрежеде дамыған деп айта аламын. Оның айғағы осы жылдың ақпан айында Алматы қаласында өткен Қазақстан Республикасы 6-шы жазғы спартакиадасында Шымкент қаласының құрама командасы бірінші орын жеңіп алды. Әлем чемпионатының жүлдегері, Азия чемпионатының жеңімпазы Ханчжоу қаласында өткен Азия ойындарының күміс жүлдегері Мейіржан Шермағанбет пен Азия чемпионатының жеңімпазы, Азия ойындарының қола жүлдегері Алихан Сыздықовты айтап атсам болады. Бұл додада еліміздің барлық өңірлерден келген 200-ге жуық балуандарымыз сайысқа түспек. Осы жарысқа қатысатын барлық балуандарымызға сәттілік тілеймін. Грек-рим күресінен кеңестік социалистік республикалар одағының спорт шебері Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген жаттықтырушы академик Мардан Баймырзаұлы Сапарбаевты еске алуға арналған грек-рим күресінен республикалық турнирді ашық деп жариялаймын. Педагогика ғылымдарының докторы профессор Оңалбай Аяшев, Қазақстан Республикасының грек-рим, еркін және әйелдер күресі федерациясының вице-президенті Думан Зекенов турнирдің тарихына тоқталып, балуандарға сәттілік тіледі. Осында біз жылда келіп қатысамыз. Осы турнирге келіп, шеберлігін шыңдап, кейін бүкіл одақтық, әлемдік аренада көзге түсіп жүрген көптеген азаматтар бар. Өйткені осы турнирдің сондай бір қасиеті бар. Қаншама мықты спортшылар қатысады, шет елдің спортшылары бүгінгі таңда қатысып отыр. Өзбекстан, Қырғызстан республикадан келген спортшылар. Енді біздің Мардан Баймырзаұлының өзінің арманы сол емес пе? Қазақтың спортын көтеремін, қазақ жастарын тәрбиелеймін, әлемдік деңгейге шығарамын деген сол арманы орындалып, ол кісінде әруағы риза болып жатқан шығар. Сол үшін осы турнирге қатысқан спортшыларға, ұйымдастырушыларға, көрермендерге үлкен рахмет айтамын. Турнирдің ашылуы құтты болсын. Шырайлы Шымқалада грек-рим күресі қарқынды дамып келеді. Биыл Шымкент қаласының балуандары Мейіржан Шермағанбет пен Әлімхан Сыздықов Азия ойындарында жүлдегер атанған болатын. Бұл шара бізде Шымкент қаласында дәстүрлі ретінде жыл сайын өтіп келе жатыр. Яғни нақтырақ айтатын болсақ, бұл 29-шы рет өтіп атқан шара. Бұның аумағы өзі осы 29 жылдан бері салауатты өмір салтын сақтау, яғни үлкен спортқа аяқ алысу, осы жерде осы жарыстың барысында жалпы спортшылар, ересектер өзінің алдағы Қазақстан чемпионаттары болсын, Азия чемпионаттары болсын, Азия ойындарында осы жерде өзінің бақтарын сынап, біліктілігін артуын жасайды. Яғни әр жаттықтырушы осындай турнирлердің нәтижесі бойынша өзінің сараптама жұмыстарын жасайды. Жалпы осындай турнирлердің нәтижесінде, қорытындысы ретінде біздің ұлттық құрама сабына жасап жатқан қазіргі резервіміз да,
сол жердің сабында ойнайтын спортшылардың бәрі осындай турнирлерден анықталады. Қазіргі таңда бізде 240 спортшы бар ересектер арасында. Жалпы бізде осы 240 спортшының өзі 14 регионнан келіп атыр. Жалпы және осы көршілес елдерден қонақтарымыз да бар. Марапатты жасау үшін жасайтын бұл жердегі негізде осы жарыстың ұйытқысы болып отқан. Бұл жердегі Шымкент қаласының Грек-рим және еркін күрес және әйелдер федерациясының президенті Марат Сапарбаев бауырымыздың өзі ұйымдастыруымен жасап отыр дәстүрлі түрде. И марапат салтанатын осы федерация арқылы жасалынады. Бүгінде Шымкент қаласының балуандары да дәстүрлі сайысты асыға күтеді. Аталған турнирді өткізудегі басты мақсат та осы. Ел спортын дамытып, жастардың осы салаға деген қызығушылығын арттыру. Облыс спортының өркендеуіне мол үлес қосқан ұстаз бапкер, Қазақстан Республикасының мәдениет қызметкері академик Мардан Сапарбаев грек-рим күресі бойынша мыңдаған шәкірттер тәрбиелеп, еліміздің әлемге танылуына себепкер болды. Білікті спорт маманының басты арманы қандай олимпиада ойындарына қатысса да басты мақсат жеңу болатын. Бірақ 1996 жылы қандықол қарақшылар ұлағатты ұстаздың асыл армандарын аяқсыз қалдырды. Бүгінде оның ұрпақтары мен шәкірттері Мардан Сапарбаевтың өнегелі ісін жалғастырып келеді. Көзі тірісінде талай жастарға ағалық қамқорлығын көрсеткен асыл азаматты еске алуға арналған турнир алдағы уақытта да өз жалғасын табатын болады. Лаура Бақчаңызы, Рауан Амангелді, арнайы Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.